Сәлем достар, Нұрсаяның каналына қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Нұрсая. Достар, бүгін мен мектеп сериалының екінші бөлімін шығаратын боламын. Ал сіздер маған видео басталмай жатса лайк басып кетіңіздер. Достар, маған лайк басып кетіңіздер. Ал біз видеоны бастаймыз. Ал кеттік, сыныпқа барайық. Осы ұнамайды бар ғой, жек көріп жатырмын уже. Келе отырайық. Жарайды. Менің онысым еді. Сенің орның осы жерге отырмын ғой. Мен осы жерге отырамын. Так, сонышик. Балалар, сәлематсыңдар ма? Сәлематсыз ба? Балалар, біз қазір орын ауысамыз. Жарысы, кел, сен тұра ғой. Сен әйелге отыр дейді. Сен. Так, неге? Туй, менің қасыма отырған еш. Енді жетіспеген менің қасыма отыру еді. Сен осы жерге отыр. Сен тұр. Сен ана қыздың қасына тұр. Атын ұмытып қала беремін осы қыздың ше. Келін әйелге отыр. Туй, мына қыз жетіспегені менің қасыма отыру еді. Сен мына жерге отыр, болды. Енді барлық 90 бойы осылай отырасыңдар. Барлық 90 бойы? Алақай. Екеуміз бірге отыр. Мен қуанышты да емеспін. Көңіл күйімде түсіп тұр. Балалар, әңгімені доғарамыз. Қазір сендерге әдебиет сабағы болады. Сол үшін қазір басқа апайларым келеді. Мен сіздің сабағыңыз, білемін, барып жатырмын. Саламатсыңдар ма, балалар? Осы қайты жеп көрем бар ғой. Балалар, әңгімені доғарамыз, тұрыңдар. Саламатсыңдар ма? Саламатсыз ба? Жарайды, отырыңдар. Балалар, амандасты. Қайырлы таң, балалар. Көңіл күйлерің қандай, жақсы ма? Көңіл күйім жаман. Ол ішінен көңіл күйім жаман деді. Балалар, тыныш, әңгімені доғарамыз. Апай, сабаққа кімді? Апай, мен сабаққа дайынмын. Балалар, шуламаймыз. Мен қазір өзім сұраймын. Кім сабаққа дайын? Апай, мен де дайынмын. Тек бізден сұрамаса болды. Апай, мен айтып жатсыз ба? Сен баяғыда отыр екі. Туй. Енді мамамен үйге барған соң жаным шығаратын болдым. Мама айдан таяу жейтін болдым. Сен бергел. Баяғы өткен заманда ата мен әже болыпты. Отыр екі. Жетпеген осы екі еді. Зере, кел, қайта шыққын кеп жатыр. Кел, шыға ғой. Жақсы. Ал айта ғой. Ойна, кітабым түсіп қалды ғой. Так, алайын. Баяғы өткен заманда ата мен әже бірге тұрыпты. Ата мен әже бір кезде ата балық аулауға барыпты. Ол балық ұстап алыпты. Балық айтыпты, мені жемеші, мен сенің үш қалауыңды орындаймын депті. Сонда ата айтыпты, онда сен менің барлық кредитімді жауап бер депті. Сонда балық айтыпты, одан да мені қуырып жей сал депті. Жарайсың, отыр, 5. Ура, мен бүгін 5 алдым деп ол ішінен сөйледім. Кел, Зере, сен де айтқан кеп жатыр. Екінші Зере. Той, бір мына қыздың жетіспегіне 5 алып едім. Мен ғылым таппай мақтанбаны жаттым. Жақсы айта ғой. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз,
тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік, мақтан жағы, еріншек бекер, малшыштық, бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбектерің ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нәфретлі, суытып көңіл жесеңіз, жақсылық көрсең ғибратлы, анайға жесеңіз, адам болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып түсінсеңіз, дүниеде өзі, малда өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Апай, маған 5 пе? Я, отар 5, молодец. Барлық куплетін жатапсың. Бірақ та абайдың бұдан да куплеті көп. Келесі сабақта жазғы тұрының жатап келіңдер. Менің сабағым басталды ғой енді. Ал кеттім. Балалар, үйге абайдың жазғы тұры өлеңін жатап келіңдер, ұмытпай. Жақсы. Орай қоңырау болды. Не істейміз? Так, сумкамызға заттарымызды салып алайық. Айтпақшы, қайтайық. Мен анашым айтып еді, жаяу қайтасын деп, давай екеуміз бірге қайтамыз. Я, маған да анашым айтқан. Егер достарым болса, сол достармен бірге қайт деп айтқан. Мен болсам, бұны қатты күткен тұғынмын. Өйткені мен күнде мамадан сұрап жүрген, пожалуйста, подругалармен бірге, не достармен бірге қайтсам болады ма деп. Мама айтқан маған, жарайды, ертең қайтасын деп. Ой, я, қайтасын деп. Енді мен қазір кітаптарымды алайын. Саған рахмет, маған осындай ручка подарить еткенге. Оқасы жоқ, сен мен досымсың ғой. Рахмет. Так, ал сен екеу тұр орнынан. Апай, тұрмай қойықшы. Тұрмасында тұрмаңдар. Онда сендер мен айтқанда тұрмағандарың үшін осы сыныпта соңғы кезекші болып қаласыңдар. Апай, неге бұл? Дана 2 зерек. Болсыншы кезекші. Жоқ, олар сабақтың бүкілін жаттап бірге дайындалған. Сендер екеуіңе бүгін үлкен 2 қойып беремін. Олар дүкенге барайын деп жатыр. Міне бұл осы бізде дүкен. Олар екеуі дүкенге келеді. Әрең дегенде жатыр ғой. Менің кітаптарым құлайын деп жатыр ғой жерге. Жарайден досым түсейділейік. Сәлематсыздар ма? Біздің жаңа ашылған, яғни дүкенімізге қош келдіңіздер. Қош көрдік. Давайте вкусняшки и татлер алайық. Давай. Бүгін менің үйіме кел. Жарайды. Кешкі сағат 5-терде келіп қалар, немесе 4-терде, 3-терде. Жақсы. Бірақ кешікпе. Бірге кино көреміз, яғни көңіл көтереміз дегендей. Жақсы, ұмытпаймын ғой. Айтпақшы, тәттілерді мен саған беріп, ұстап жүремін. Үйге барған соң өзіміз сондай тәттілермен шай ішеміз. То есть андай пижамная вечеринка болады. Сен өзің пижамаңды алып кел. Жарайды. Менің сумкама заттарым сыймай жатыр. Барып ана кісіден пакет алайықшы. Рахмет, тәте. Пакет. Так, бәрін алайық. Так, енді су алдым да. Сүт алайық. Тағы не аламыз? Давайте мынандай кітап алайық. 2 кітап. Бірге кітап оқимыз. Пижамная вечеринкада. Так, мынандай алайық. Давай каш алайық. Мынандай ваниль аламыз ба? Жоқ, алмай қойықшы. Пакетімізге сыймай жатырсыз. Жарайды, онда мына жерге қоя салайық. Сіздерден 5500 теңге. Міне.
көп рахмет дүкенімізге келіп тұрыңыздар. Рахмет достар, осымен бізде сериалымыз аяқталды.